Көптен күткен видео. Клановый үй. Сендерге от души рахмет. До конца қарап и әр ролигіме поддержкілеріңіз беру жүргендерің үшін. Әр роликте 7000-нан 8000-нан астам лайк, 30-40000 просмотр. Сіздерге көп көп рахмет. Дәл осындай үйді мен негізінде Fury деген өзімнің ойнап жүрген серверімде салғым келді. Кәм үлкен қылып, но бірақ ол жақта салуға кішкене невозможно десем болады. Ол жақта деген адам көп, слишком адам көп, и ол жақта салғызбайды. Еще олар уже оружиемен, менде деген лук, оларда уже калашниктер, МК-мен жүргізу. И поэтому мен осындай сервер тауып алдым, что барлық заттарды өзіңе беретіндей, кәм ресурс барлығын өзіңе алып аласың. Сол жақтан жаймен сендерге осындай кәм өзімнің фантазиямдағы үйді салдым. Енді сендер қолдайды деген ойдамын осы видеоны. Кішкене рекламадан кейін жаймен қарай беріңдер. Так, жеке айтпақшы ұмытып баратырмын. Мен деген көбінесе әлге дейін ойнап жүрген серверім Fury Rust деген сервер. Ушақта мен көбінесе ойнаймын, әр түрлі серверінде ойнаймын, бірден 6-шы серверге дейін бар ол жақта, мен солардың барлығында ойнаймын. Сол үшін менімен бірге ойналарыңыз келсе, конечно же, описанияда барлық сервердің IP-і и сендерге промокод магазинінде 75 рубльге берілетін промокод бар. Fury деген тересіңіздер, и потом сендерге ақша беріледі, сояқтан өздеріңе заттар алып алсаңыздар болады. Жаңа ойындағы өздерің білесіңдер ғой. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің, киінетін затың жоқ па, онда саған Loot Farm көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия, әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Loot Farm-мен бірге ол, ошақтан ал. Просто гигантский кланы саламыз деп дәл осындай серверге кірдік. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай уже кәм нормальный үйлер салып тастаған. Мынау уже пока недостроенный кланның үйі. Біздікі осыдан кәм широкий болады деген ойдамын енді. Так, мынада деген неше квадрат? Былай санайтын болсақ 5 походу 6 да, бізде походу 7-8 болады бұйырса. Но бірақ нормально салып тастаған. Мынау деген кәм необычный сервер емес, если көріп тұрғандарыңыздай. Кәм Fury де емес мен қазір. Но бірақ Fury-ге салғым келді. Басында айтып кеткенімде Fury-де салу вообще невозможно. Аняқта деген адамдар көп. Так, аняқта деген свободный место, негізі свободный орындар бар. Қай жерге саларымды білмедім. Біздің кішкене енді үлкендеу болады, мына жаққа меніңше болмайды ау деген ойдамын. Енді кішкене басқа жерлер іздеп көрейік қазір. Так, салатын жерді іздедік, көп жер іздедік. Так, осы жер подходящий деген ойдамын. Осы жерден бастап сала берейік. Так, осыдан треугольник саламыз. Треугольник не үшін салады деп ойласаңыздар, осы центрді білу үшін шкаф создавать етіп алайын. Так, шкафты қоямыз осы жерге. И потом әр қайсысына бір-бірден қойып шығамыз, әр треугольникке бір-бірден, чтобы ана қисық болып шатасып кетпеу үшін. И сосын 2-2-ден үстіп қосып бастаймыз. Так, осылай 2-2-ден қосамыз. И бұйырса осыдан енді широкий жасай береміз, вообщем үлкейте береміз, үлкейте береміз. Вообщем кәм менің ойымша бір 18-20-дай кәм шақ үлкейтуіміз керек қой, чтобы кәм іші деген үлкен гигантский болу үшін, да миллион буфермен. Еще бұл деген чисто МВК ғой жеге. Чисто МВК болғаннан кейін бұл жер, бұны енді рейд ету қиын болады енді. Сендерге енді осындай қызық дедіңдер ғой, дұрыс па? Если осындайдан кәм тағы да басқа да үйлер қызық болатын болса, бұйырса саламыз ғой. Самое главное, мен енді бұл видеоны көп не істемейтін шығармын, монтаждамайтын шығармын, бөлмейтін шығармын сендерге. Кішкене ұзақтау и қызықтау болу үшін да. Үстіпке барлығын бөлеміз. Үстіп дәл мынандай қылып сала береміз, сала береміз. Әлі қайда мынаның деген постройкасы деген бір минимум 3 сағатқа кетейін деп тұр ғой жеген. Минимум 3 сағатқа, мынаны сындырып тастайық. 3 сағат деген бір үйді салу деген, ё-моё. Мынау әлі фундаменті. Бұйырса буферлер, стенкілер и полустенка. Сосын мынандай лестницалар қоямыз бұйырса. Үстіне отстрел үшін жасаймыз. Уже фотосын сендерге сообществаға салып жүрдім, бұл үйдің уже көрген шығарсыңдар қандай гигант болғанын. Көрдім десең дәл қазір комментарияға жазып кет. Так, осыдан барлығын бітірейік енді. Неде болса мына жақтар енді сіздерге, а то былай жүре беретін болса қызық емес болып кетеді. Поэтому мына жерді мен бөліп тастайын. Қазірнан барлық фундаментін салайық и содан кейін стенкке көшеміз. Вообщем так, қапталдау үшін тез үй құрастырып жатырмын. Қасымда твиз бар, олда да үй құрастырады. Негізі маған көмектесуіне болатын еді, ол просто мына сервердің өзі вообщем не позволяет анандай затта фундаменттер қойсаң ешкімді қасыңа жібергізбейді. Міне уже бітірдік, бітірдік, почти уже фундаментінің барлығы бітірілді. Енді қазір көреміз. Вообщем негізі кәм идеальный фундамент болып шыққан сияқты да, просто кәм нәңгілдей. Енді оның барлығына қазір бес жүз стенк қоямыз, кәм ноклипті алып тастайын.
Так, енді бұл стинкінің, осы центрді білу үшін, қа біз әрқайсына стинкі қойып шығамыз, центрді білу үшін, да? Чтобы қайықтан кіріп атырық, қайықтан шығып атырық деген сияқты, да? Қазына центрге енді есік қойып сек, мына жақты мен стинкін дұрыс істеген жоқпын негізінде бар ғой. Е, жақсы. Ай, ё-май, мына тупысты арашыш. Та, мына жерден ашық, мынаны алып тастайық. Кәм, да тау тупитет болғансың ғой. Так, мына жаққа енді двойной есік қоямыз қазір. Е, ана двойной есіктің қоятын затын, мына үстін буферлеп тастаймыз. Все, бұл біздің үйіміздің центрі болады. Осылай біліп аласыңыздар. Центрді қалай білу керек екен десеңіздер, дәл осындай қылып центрді білу керек. Енді двойной есік қойып қоямыз, чтобы білініп тұрсын да центр екенін. Енді барлық стенкілер қаптап тастаймыз енді. Так, бұдан деген стенкіні бір-бірден жіберу керек болады. И бізде деген стенкілер деген менің ойымша бір 7 ма, бір 8 этаж үй олайын деп тұр бізде деген. Еще кәнен клановый үй олады бір жанында. Еще 8 этаж үстінде деген отстрел шнелі олады. Турел кәдімгідей. Үшін барлығын қойуға тырысамыз қазір. Нақта деген бір жақсы бұл сонда серверді. Мен есілі қазір модовый серверді түсіретін болсам, кәдімгі өзім ойнау жүрген серверінде. Но бұған деген бір апта кетеді шығар да жоғары. Мен мынан деген 3 сағаттың ішіне түсірдім. Маған деген осындай 3 сағаттың ішінің өзінде де бірталай уақыт кетті, кәдімгі бірталай нерва кетті. Ішінің площадкасының өзі мынандай болды, қараңдар кәм. Нәңгілі енді екінші слой, әлі бізге деген 6 слой жасау керек үстіне деген. Йо-май, негізі әлде де жету қиындап жатыр. Кішкене ноуклип жазып алайық, ато біздің бойымыз жетпей қалады. Так, осы ноуклип, ана твискам өзінің затын жарып жатыр, йо-май, өзіне рейд жасап жатыр ғой, по-моему. Так, датау сервер кәм чуть-чуть лагать етіп кетіп жатыр. Так, енді ұшып жүріп осы үйдің барлығын стройкасын бітіреміз. Қазір уже площадкасын қараңызшы кәм. Уже площадкасын қараң кәм. Натуре неңгілі болып тұр, йо-май. Мына екінші этажының өзі. Бұйырса қазір 7 этаж саламыз. Просто идеально бар ғой. Йо-май. Мынаны рейд еткен адам бар ғой, 100% окупқа кетпейтін сияқты ғой. Үйрене салмай еді маған. Ана жақта твискам өзіме өзі күліп болып жүр. Так, бізде үшінші этаж. Так, тағы да бір этаж салып тастау керек енді. Дәл осылай. Ну, мен өшім пландап отырмын ғой, өшім 8 этаж қылып пландап отырмын ғой. Но бірақ енді барлығына кәм буфер салу бар ғой, бұған енді кішкене қиындау болады енді. Но бірдеңе қыламыз. Самый главный стейбл деген зат болады бұл жақта. Типа равновесие ұстау керек та үй деген. Если равновесие ұсталмайтын болса бір жері полный барлық жері сынып кетеді ғой, прикиньші. Раста сондай функция жасап қойған ғой, датау кәм шын өмір дегендей. Енді мына жақтардың барлығы енді ұзақ болған өздеріңе жақсы ғой, дұрыс па? Мына үйдің сырттары полностью. Так, неше этаж көтердім мен? Әлде де көтеру керек, әлде де көтеру керек. Так, так, көтердім. Енді ішкі буферлерін салу керек. Так, ішкі буферлер деген бар ғой, натуре қиын зат, ё-май. Жігін андай қылып кәм, әрқайсысын треугольник қылып саласыңдар да, үлкен стенамен еще. И еще бірінші этаж болады бұның. Әр этаждарына дәл осындайдан қойып шығу керек болады. И еще үстерін треугольниктермен жауып шығу керек болады. Но, натуре қиын емес бұл зат та, но бір андай шашат жүреді кішкен, ішті пысыр жүреді да. Енді қалайда саламыз. И потом содан кейін бұның үстіне заттар саламыз андай. Кәдімгі есік салатын екі двойной зат болады ғой, білесіңдер ма? Сондай салу керек болады. Мынандай буферлермен негізі көп уақыт кетіп қалады бұғанда. Анандай затты салғанмен екеуінің де несі біп бірдей. Стейблы біп бірдей. Самый главный біз сіздерге деген макетін көрсетіп отырмын ғой, үйдің макетін. Вообщем қалай болады, қалай болады берсе. Өзімнің мод серверіме кіріп, жаңа фьюриге кіріп, енді дәл осындай емес, осының бір мини түрін құрастыратын шығармын. Осының мини түрін құрастыратын шығармын. Так, мынаның өзі де кәм натуре нем болып тұр. Е, мынаның үсті кәм аэропорт болды ғой, мынау кәдімгідей самолет қондыр жүрігі болады. Так, осының барлығын буферін істейік қазір. Іш жағын істейміз, үстін жабамыз әлі. Әлі зат көп істейтін. Бұйырса буферлер қоямыз. Так, мыналардың барлығын істеп тастайын, үстін жауатын кезде көрсетемін сендерге. Так, буферінің жартысын бітірдік. Кәне жақта ноуклип жазып жіберейін, ноуклиптен түсейін қазір. И потом үстін жауып тастаймыз енді. Енді үстін бас жауып тастау керек. Мынау деген буфердің бірінші этажы. Түсінбей жатқан адамдар болса, бірінші этаж мынау деген. Енді бірінші этаж салынып жатыр.
әлі 2, 3, 4, 5, 6, 7 этаж бар. Соның барлығын салатын боламыздар. Так, мажақа налардың барлығын жауып тастайын. Так, мынанда жау керек, полностью, барлығын полностью жауық. Мұнан кейін маңа бас айналады бар, қайсысынары басарын білмейсің. Мүшкі деген ұжы тық-тық-тық-тық басылу атыр, басылу атыр, басылу атыр кәдің бірем. Так, мынаның барлығына салу керек. И бұйырса, қазір енді екінші этаждан бастаймыз енді. Екінші этаж салынып бастайды. Малар сындырып тастайық, мынау уже лишний. Так, ана жақтарға бен стенкі қойылмаған, сол үшін сындырып тастадым. Так, почти бітірдік. Почти. Так, нормально. Все, бірінші этаж полностью бітті. Енді мына жақтарға да жалғастырып тастау керек, стенкі қойып та. И мына кәм широкий кәм үйді араңдашы кәм. Йо-майо. Мынаның барлығына буфер салу керек әлі. Әлі уақыт бар. Енді ноу клипке мініп аламыз. Үйдің сыртынан бір қарап шығыңдар, тағы да сендерге көрсетіп жайын. Үйдің гиганттық сендерге видеодан дұрыс көрінбей тұрған шығар. Менде кеше, менде деген видеода деген кәм просто кәм гигант болып тұрды. Мына этажды өздеріңіз санаңдар. Енді астыңғы фундаментпен қосып санаңдар сосын. А то шатасып кетесіңдер. Так, на стенкін застройки жасап полностью на стенкілер застройки жасаймыз, чтобы үйдің кішкене сатып алатындай. Ту, ё-майо, мынау салынбай атқан іс. О, андай қып-қызыл болып шығып кете береді да, анадай походу салатын кезде аяғыңа тиіп кете ма, сондай бірдеңе болады. Так, енді барлығын салып бастаймыз. Мынаны да саламыз, ананы да саламыз. Үш мынаның барлығын бітіру керек қой. Бірінші этаж әлі до конца біткен жоқ, даже бар ғой. Бізге енді әлі екінші этаж жақпаймын, әлі екінші этажға ерте бізге. Так, не делал заинда, но и узак тур видео. Синдерги усунда узак видео, но идти не да, дружба? Так, на жахтарда бетер цек, инд полностью круг айнал дрпта стом с гироковис. Ой, мой сорт кашек петпу. Так, на жахтам полностью круг айнал дрпта стом гирок, без гей, чтобы узум с гирким был машин. На инд стерн джоб цек, на жахта жал на анжелер вар. Так, на стендрпта стек, на лардинг чита лишний, кузгикам, кик под троро. Олардың барлығын сындырып тастайық, чтобы басымыз айналмас үшін. Так, мынау ноу клип деген жаман тежіреді екен. Контролировать алмайтын. Так, мынаның барлығын сындырып тастаймыз. И потом содан кейін, ой, мынау уақыт өтіп кетті уже сындыратынның. Жақсы. Ничего, біреуі қалса ештеңе кетпейді. Олардың барлығын сындырамыз. Сірә бізде деген МВК миллион. Поэтому ешқандай затқа қиналмаймыз. Так, енді үстерін жабамыз полностью. Сендерге сосын айтып кетейін. Если сіздер осындай кәм осыдан кішкентай бір үй салғыларыңыз келсе, осындай нелерін, буферлерін ұмытпаңыздар. Просто барлығын сіздерге үйретіп кетейін деп отырғаным ғой мен деген. Так, все, бірінші этаждың жартысын бітірдік. Енді үйсіп қолмен қойып шықпасақ, ата ноу клиппен деген слишком тез жүріп кетеді. Так, мынаның барлығын қойып шайық. Қолмен үйсіп кәм, қолмен болғанда үйсіп жерді жүріп қойғанда бар вообще не болмайды да. Өзіңе неудобно болмайды. Поэтому бірінші этаждың полностью барлық буферді лутовый жаққа қарата тақап салып тастаймыз. Өзімді шатасып кетпейтіндей қылып. И потом содан кейін екінші этаж уже барлығын көтереміз ғой жаймен. Дәл осындай буфермен көтермейтін шығар мен уже үшінші этаждан бастап па уже анандай есіктің екі несі тұрады ғой сондаймен көтеріп бастайтын шығармын. А то мынандай буфермен деген слишком қиындау болып кетеді. Так, осындай қойып шығайық барлығын. Матури гигант и улайн тренда не делался. Чисто МВК менгой еще, ё-мо, металл эмес МВК. Так, почти жағындак болдым лутовый оны, но бірақ мен что-то кисық кетіп баратқан сияқтым уже. Лутовый оға деген бір анда 2 треугольник қалдыру керек қой, 2 ма 3 треугольник қалдыру керек, чтобы мына лутовый центр тұр ғой, білесіңдер ма, соның айналасына анандай айналдырып ящиктер қоям ғой. Лутовыйға да ішіне қоймаймын ғой, ана іші деген құртақандай, оның ішіне дым сыймайды. Ішіне андай верстак, сондай печка деген заттар қойып қоямын, шкафтар соның ішінде тұрады. А сырттарын айналдырып андай шкафтар қойып қоямын осының барлығын сыртына. Но почти бірінші этаж минимально қалды енді, құттай қалды құттай. Осының барлығын бітіріп тастайық. Так, что-то мен басым айналып тұр ғой, мына жақтарда енді что-то қисық кетіп баратқан сияқтымын. Так, мынадан былай енді айналдырайық, чтобы дұрыстап қалатындай. Так, о, міне 2 треугольник қалдырамын ғой міне. Осыдан 2 треугольник қалдыруым керек. Треугольникпен шатаспайсың. Сол үшін қандай кәм үлкен стенадан қарағанда треугольник просто идеально да, көп шатаспайсың.
Так, осыдан ұзартамыз, енді осыдан қысқа шағылып тастаймыз енді. Так, мынаны сындырып тастайық. И все, міне, лутовойымыздың центрі осындай болады. А қалған жерінің барлығын жауып тастайық енді. Так, все, почти закончил. Енді үстерін жауып тастайым, төртеуі қалды тек. Төртеуін жауып тастаймыз, все, болды. Центральный қалды, осы центрді бұйырса қан үлкейтетін боламыз, оны алдыңғы уақыттарда көретін боласыңыздар. И почти кәм үстінің бірінші этажы бітті, бірінші этажды обязательно бірінші жасап алу керек, а то деген үстіне қарата көтерілген кезде шатасып кетесіңдер. Так, сендер қарап алыңдар қалай кәм. Так, сырттан бір көрсетіп жіберейін енді тағы да. Бұл енді бірінші этаждың жасалған түрі ғой. Так, үйс көрсете берейін сендерге, әр постройкадан кейін үйс көрсетіп жатын болам, а то деген дұрыс түсінбей қаласыңдар сендер. Так, в общем, бірінші этаж бір слой кетті, бір слойдың барлық жағына көріп түсіндір ғой енді, әр қайсысына буферден қоямыз. Енді екінші этажын тоже буферден қоямыз, а то деген үстіне көтерілген кезде өзімізге қиын болып кетпес үшін да, андай стейблдар болмай қалса үйіміз деген полностью сынып қалады. И 3-4 пен 5-6 7-ші этаждарда уже деген жаңағындай екі есіктікпен істейміз ғой. Так, енді көпір бесіп сөйлей беремін мен, а то сендердің іштерің пысып кетеді. Сосын так, мына жақтарды полностью бітірейік енді. Так, енді үйсіп буфер қоя береміз. Е-мое, ана қатып жатыр сервер ғой, просто сервер кішкене лагать етіп жатқанын үйсіп қойылып кете береді да, андай көк күнбегі шығып кетеді, мен бас жіберемін. Так, осын бір слойды қойып шығамыз енді полностью. И потом осыдан кейін екінші слой басталады, 3-4 слой. И соған келген кезде уже ойлап бастайды. Үстінің самый главный ішін бітіріп алу керек қой бізге, а қалған жерлері жаңа отстрелышнелердің барлығы ол изи, оның барлығын тезірек істейміз. Енді так, екінші слой кетті мынау, екінші слой буферінің екінші слой мынау деген. Так, о-майо, не деген кәм ми чертетін зат мынау, а? Так, ой-о-майо, көліп біте берген ісі мынау. Так, осыдан так, мына слойлардың бәрін қояйық. Сервер кішкене андай болып тармай істетіп тұр да, енді как бы бұл жақта бізде деген европейский сервер болғаннан кейін біз бұл жақта бізде 150 пинг болғаннан кейін кішкене өйстіп лагать істеді енді өзі, білесіңдер ғой. Жалпы осындай кішкентай пингпен ойнайтын адамдар біледі қалай лагать істетінін. Так, осыдан көтере берейік енді, неде болса осының барлығын көтеріп шығайық, слойдылардың барлығын жауып шығайық өзімізге қиын болмас үшін. Так. Так, осыдан былай, мынандай треугольниктер. Осы треугольниктің бір жаманы осындай да, тіптіке қойып кете алмайсың да, бүйтіп жан жақтарын бүйтіп қисайтып қою керек әрқайсысын. Так, осылай. Так, все, мен уже қазір сөйлеп кәм аузым көпіріп уже. Аузым зорып кетеді. Так, нормально жеген. Так, осының буферді бар ғой да, бізге бітірейік та, и потом үстін жауатын кезде көрсетпесем сендерге. Так, стейблдардың барлығын келтірдім, екінші слой екінші этаж бітті, өздерің көріп тұрғандарыңыздай полностью бітіріп тастадым. А то ананың барлығын қойып отқан кезде кәм тұра берсек, а то іш пысырып жібереді, дұрыс па? Енді мен деген үстерін кәдімгі буфермен емес, осындай екі есік салатын бар ғой, білесіңдер ғой, осымен салатын боламын барлығын. Олда да кәдімгі буфер сингімен бірдей, мен ешкім реттетпейді ғой бұл жақта, поэтому деген кәдімгі буферден гөрі осымен тезірек болады. Так, осындайдан саламыз толтырып, и осының барлығын салып болғаннан кейін ішіне тағы да саламыз. Үшін XX болып тұру керек қой барлығы деген. И потом соның үстіне кәдімгідей андай треугольник буферлер қойып шығамыз. Менің ойымша негізінен мынаның өзі де кәдімгі нормальный равновесие беру керек деген ойдамын енді. Так, самый главный, ертең үстіне шыққан кезде әйтеуір үстіне буферлерімізді салып отстрелышымызды нормально сала алатындай болуымыз керек қой, а то оны сала алмай қалсақ вообще хана болады бізге деген. Үйіміздің сыртына бұйырса каменный стенкілер қоямыз. Так, мынаның барлығын айналдырып қою бар ғой, натуре кәм қиын екен. Андай қылып әрқайсы жерге бірбірлеп қою керек та, XX қылып. Так, нормально. Мына жақтарды қоямыз, мынаны қоямыз, дұрыс. Так, осыдан айналдырып шығу керек енді полностью, и потом бергі жақтарын істейміз. Ой, е-мое, мынау бітетін түрі бар ма? Так, осыдан үстерін осындай қылып
құрастырамыз ғой, міне көріп тұрған шығарсыңдар, үсті крестик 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 болу керек, полностью андай ашық жері қалмау керек. Ашық жері қалса ертең үсті жағын салып жатқан кезде бір жерлер салынбай қалуы мүмкін да, андай құлап кету мүмкін. Так міне осындай қылып саламыз. Жоғарыдан қарағанда кәдімгі бір тісіліп көрініп тұр да, андай бір пауктың үйі сияқты болып тұр ма. Енді үстерінің барлығын салып тастау керек, мынаның кәдімгі треугольник қыламыз да, үстінен ноклипімізді алып тастаймыз да, өйстіп тұрамыз енді. Өзімізге оңайлау болады. Енді үстінің барлығын құрастырып шығайық дәл осылай. Үстінің барлығынан так нелер жауып тастаймыз, треугольник пен буферлер да, енді өздерің көріп тұрғандарыңыздай осындай қылып істейміз. И осының барлығын жау керек. Енді осындайдан тағы да екінші слой жасаймыз ғой енді. Екінші слой и үшінші слойлар кетеді дәл осындаймен. Негізі мынандаймен істеу ондай қатты қиын емес, и кішкене уақытты да экономить етіп қалады. Мына ана жақта деген рейд жасап жатыр кәдімгідей, ор қалай рейд жасау керек екенін үйреніп отыр ғой мен сияқты, қалай осындай кланның үйін салып жатыр деген сияқты. Так осыдан саламыз енді. Так мына жақта біреу салынбай қалыпты. Так опа, мына жақта да салынбай қалыпты. Вот ата осыларды ұмытып кетсең ертең үсті жағына шыққан кезде проблема болады да, ема өзіңе проблема болады. Поэтому осының барлығын салып тастау керек. Так и потом осының барлығын көтергеннен кейін мына лутовой жағын сіздерге дәл қазір айтып түсіндіріп кетейін қалай болатынын. Лутовойдан центрден үстіне қарай көтерілетін андай типа лестница сияқты қылып буферлермен шығатындай қылып саламыз. Ол лестницамен адамдар рейдит алмайтын болады, чисто МВК есіктер тұратын болады. Ол жақтан рейдиту қиын болады, и еще узкий болады да ана жерде. Так мына жақ салып тастайын. Узкий болғаннан кейін ана жақта тек чисто ракетамен рейдиту болмайды, тек сишкамен келеді. Ондайларда сразу ракетамен жарып жүресің ғой, бір ракета екі адам тұрып қой уже. В общем лутовойға кіре алмайды деген сөз ғой, түсіндіңдер ғой. Так осыдан былай саламыз саламыз, осының барлығын бітіріп тастайық не де болса. И потом екінші слой, ой жомай үстіне түсіп кеттім ғой. Так все көтерілік, нормально осының барлығын бітіріп тастайық. И үшінші слойға кетеміз уже. Так төртінші этаж по моему төртінші этажға кетеміз даже. Все үшінші этаж бітті полностью. Үшінші этажды полностью бітіріп тастадық. Енді төрт и бес алты и жеті керек, и даже жеті ма или этаж сегіз ба білмеймін ау. Так походу мына жақта енді үш этаж тұр ғой, міне өзінің үш линия тұр ғой, сол үш этаж санаймыз. Әлі буферлер то есть үстіне отстрелочный саламыз ғой, солардың барлығында этаж аламыз ғой енді. Поэтому жеті сегіз этаж болады. Так енді тағы да кеттік, ал осының барлығын бітірейік. Так тағы да салдық, уже төртінші этажға кетіп бара жатырмық та по моему да. Енді мына жақтардан салып шығайықшы осындай қылып, а то шатасып кетемін мен қазір бар ғой. Андай қылып қазір мына нелерді тигізу керек қой салған кезде. Поэтому мына жақтардың барлығын бітеп тастайық, чтобы басқа жаққа салып жүрмес үшін. Так осындай қыламыз енді. И енді мына жақтардың барлығын бітеп шығамыз дәл осылай. Полностью тек мүшкінді баса береміз ғой, та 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 кәдімгідей мүшкі сынғанша басылады ғой осы жерде. И потом осыны салып тастағаннан кейін там ананы үстін бітейміз енді. Ол да чисто буфер болып саналады ғой. И жаймен біз уже крышаға жақындап келе жатырмыз, өздерің көріп тұрғандарыңыздай уже екі ма үш этаждай қалды. И содан кейін уже біз бұйырса крышада боламыз. Крышада деген мәссаған, әлі андай витриналар салынады, турель пво ішім отстрелочныйлер кәм сықиып саламыз бұйырса. Так осылай так барлығын қарап шығайық, тексеріп шығайық, чтобы андай тесіктер қалмас үшін. Енді үстін барлығын бітеп шығамыз қазір. Енді ең оңайы ең кайфы бары осы үстін бітеу ғой. Үстін тек треугольниктерді тек көзіңе кәм түскен жерлерді баса бересің, тек мышкаңды тататататат үйсүйсүйсүйсү айналдырып айналдырып жібересің, и жауыла береді ғой өзімен өзі. Так осының үстін бітейік, и екі этаж қалды, содан кейін крышаға шығамыз. Әлі мәссаған, әлі алдағы уақытта көп заттар күтіп тұр. Так астына түсіп кеттік қой, емае енді астынан бітеп шығайық полностью барлығын. Так опа мына жақта бір тесік қалып қойды, салынып түсші. Жақсы так мынаны саламыз, енді ноклиппен шығып кетеміз. Так бір қарап шығайық. Так екі этаж, так екі этаж қалды. Так андай крестиктердің бәрін салдық, енді үстін бітейміз. Андай крестиктерін салу ғой слишком кәм андай ішті пысырып жіберетін зат, поэтому сендерге көп көрсетпейін деп отырмын, осы жерлерді қиып тастайтын шығармын. Так нормально да, осының үстерін саламыз. Енді последний этаж қалды жеке, последний этаж уже бірталай этаж көтеріп тастадық қой біз деген. Е мое мынандай қылып көтеріп, и кәм мынандай гигант үй салып жатырмық қой. Так осыдан последний этажды көтеріп тастаймыз қазір. Так төртінші этаж ма по моему а то төртінші деппін ғой, жеті ма или алты ма мен уже кәдімгі басым айналып кетті шынымды айтсам бар ғой. Кәдімгі андай санаудан
мынаның барлығын салудан. Енді мына жақта крестиктердің барлығы дұрыстап салынбаса, мен айтқанымдай равновесие жағынан проблема болады жеке. Так, осыдан саламыз, осыдан саламыз, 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 самый главный, астына түсіп кетпекші деп. Астына түсіп кетсең проблема бар ғой. Так, нормально кетіп жатыр ғой, да, дұрыс па? Жеке комментарияға жазып кетіңдер барлығын, қалай шығып жатыр, қалай шықты. Полностью жазып кетіңдер. Сіздерге ұнай ма осындай видео? Если ұнайтын болса, конечно же, келесі бөлімі уже басқаша қылып салатын боламын үйде деген. Ловушки үйлер салып көрсетем сендерге деген сияқты. Енді так 4-ші саж болды полностью. Енді қайтадан мынандаймен жалғастырып шығамыз. Осының барлығын көрсетіп шығайыншы сендерге. Так, қалай жалғастыратынымды сендер өздерің қарап отырыңдар. Так, ё-моё, последний этаж, джиги, последний этаж. Ё-моё, мына жақтар дұрыстап салынбай алған жерлер бар. Солардың барлығын кәм дұрыстап барлығын салып шығу керек. А то манағы айтқандай болып шығады. Так. Мына бәлелер сындырып тастайық. Мына бәлелер керек емес бізге. Так, мына жақтарда дұрыс салынбай алған міне. Бұл жерлерде бір 2-3 салынбай алған. И так, тағы да мына жақта 2 үй салынбай алған. Так, мына 2 үйіне салып жүреміз. И потом мына жақта тағы 3 үй, 2 үй тағы мына жақта, ё-моё. Ұмытып кеткенмін ғой бәрін салуды. Так, опа, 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 опа. Последний этаж, жиге, последний этаж. Ол қалайда осының барлығы істелінуі керек. А то бұйырса витралар қоямыз, витралар қойылмай қалуы мүмкін. Так, барлығын қарап шығамыз, конечно же. Так, неше квадрат, ё-моё, неше буфер мына жерде. Просто идеальный, ё-моё. Мынандай үйді рейдиткен адам бар ғой, кәм, не завидую, в общем айтқанда, миллион, кәм, миллион ракета крафт ету керек қой, мынандай үйді рейдиту үшін деген. Ну, типа, мақтанып отқанда емес, әңгіме, но бірақ серьезно сондай емес па, дұрыс па, жеге. Так, осыдан енді барлығын істеп шыққаннан кейін үстін жабайық енді. Так, бір-екі жерлер қалып тұр, так, мына жақта біреу қалып тұр, не вот. Тек ноклиппен ұшып жүріп тек бәрін сықита береміз ғой, тек ноклиппен тарс-тарс-тарс-тарс-тарс тек. Тарсылдата береміз тек. Так, все, по-моему, нормально. Сізден бір қарап шығыңдар. Опа, мына жақта біреу бар екен. Уф, көздеген көріп тұр. Так, нормально. Енді үстінің барлығын бітеп шығайық енді, не де болса. Уф, дейтіндей ғой мынау деген, ё-моё. Енді отстрел шинелер жасаймыз жеген. Отстрел шинелер қалай болады десеңіздер, міне, дәл осылай болады отстрел шинелер деген. Чтобы отстрел шинелер дегендер, в общем, атсатын ғой, атсатын. Кәм, анандай адамдар келген кезде, кәм, врактар келген кезде үстіне шығып тек ата беретіндей, кәм, барлығын көтінер. Ой, ё-моё. Мына жақтар дұрыс, ана көрдіңдер ғой, мынаға қарап түсіп кетеді. И осы түсіп кететінінің кесірі сол стейбл деген зат. Сол, міне, көріңдер ғой да, осындай равновесие болмағанның кесірінен қазір ішінен походу бір кетіп тұр деген бірдеңе. Так, қарап жүрейік қазір. Ішіне түсеміз да. Так, қай жері болмай тұр мынаның деген. Так, оп. Опа. Трактор. Опа. Үстіне салынып кетіп отыр, по-моему, мыналар. Иә, үстіне салынып кетіп отыр. Осы жерлерде бір салынбай қалған бір жер бар ау деймін ғой. Так, енді көрейік. Менің жайым нормально істелінеді деген ойдамын ал. Опа, осы стелінді міне. Жаңа стейбл келмей қалған болып тұр ғой. Жақсы. Осының буфер мына үстіне отстрел ішінге осындай отдельно квадратта қою керек квадраттар. Чтобы квадраттар жаңағы отстрел ішін заттарын көтеріп тұратындай да. Так, в общем, полностью квадраттарын қойып шығамыз. Так. Мына жақтарға енді кәдімгі двойной есіктің заттарын қоямыз. Сол заттардың барлығын қазір мен сендерге не үшін қойып отқандарымды көрсетемін. Не үшін неге қойылатынды. Так, осындай қылып барлығын қойып шығуымыз керек. Бұл отстрел ішінеге керек зат болады қазір бұл. Так, ноклип жазайын. Ноклиппен тезірек тарсылатып қойып тастайыншы. А то былай жүру деген. Қиын.
Так, осыдан былай қоямыз. Полностью қойып шығымыз керек. Осын деген айналдырып кәдімгідей. И сосын аналардың көтереміз қазір бәрі барлығын. Не, дәл осындай болып тұру керек. Дәл осындай болып тұру керек міне. Так, мынаны алып тастаймыз. Дәл осындай болып барлық жағынан айналып тұру керек. Чтобы бұларға қазір сеткілер қойылады. Анда сетке деген үстіне мінетін дейді. И енді анандай кәдімгі астрал ішінеге, чтобы міне қазір мен сендерге сеткіні көрсетпейінші, даже бар ғой міне. Дәл осындай сеткілер қойылатын болады міне. Осындай сеткімен и сосын андай кәм заттар қоямыз астрал ішінелерге. Так, осында терезелер қою керек енді. Так, терезелер қаяқта? Вот. Осында терезенің барлығын қойып шығу керек мына жаққа. Мынандай кәм расстояние ғой кәдімгідей. Тезірек ноклиппен кәдімгі мамалат қойып тастаймыз. Так, нормально. Енді керек емес жерлердің барлығын сындырып тастайық. Жай жәлін ол мына жақта бір тағы бір жер бар еді ғой. Міне дәл осындай стенкіден қойып шығу керек әрқайсысына. Так, қойып шығайық енді. Так, все, енді үстін қойып тастайық. Полный үстін қойып шығу керек. Андай үстін астрал үшін жауы үшін енді үстіне қазір бұйырса заттар қоямыз. Осының үстіне тағы заттар қойылады. Қайда әлі деген сетін зат көп мына жерде. Так, менің ойымша нормально кетіп отқан сияқты ғой да. Так, енді мынаның үстінің барлығын жауып тастау керек. И потом содан кейін қазір лестницалардың орнына жаңа сеткіні қойып шығамыз қазір. И сосын мына жақтарда төрелілер тұрады бұйырса мельницалар қоямыз қазір. Так, мынаның барлығын батырлап тезірек жауып тастайын. Все, жеке идеально, просто идеально сделано. Так, мына сеткілердің барлығын қойдым. Кәдімгі әрқайсысына бір бірлеп шыға беретіндей қылып. Так, мына жақтан бір заттарды. Так, ноклипті мен алып тастайын енді. Так, сендерге сеткіні көрсетіп жіберейін қалай міну керек екен. Міне дәл осылай мінесіңдер. И уже үстіне қарата кәдімгі заттар қоямыз қазір. Мынандай осындай крышаға қоятын заттар болады. Мына жақта уже стейбл болмайтын шығар деген. Менің ойымша равновесие ұстамайтын сияқты. Так, мына жақта что-то қисық болып тұр ғой, что-то камион. Так, нормально, біреу кетті. Да, екіншісін жіберу керек енді. Мына жақта стейбл дұрыс ұстамайды. Жеке по-любому, потому что опа, міне біреу кетті, сынды көрдіңдер ғой. Равновесие ұстамай тұр астын. Так. Опа. Что-то ұстады біреу. Так, осының барлығын қойып шығайықшы. Так, вот жеке. Астрал ішілері осындай болып шықты. Мен негізі андай кәм заборкілермен қоямын деп негізі есептеп едім ғой. Просто стейбл. Стейбл жетпей қалды бізге, равновесие жетпей қалды жеке. Просто равновесиенің кесірінен біз осылай істей алмай қалдық та. Менің ойымша былайдың өзінде де әдемі болып шықты да, астында да астрал ішіне болады бізде. И үстінен де шығып атысуға болады та, жаңа сеткінің үстіне мініп та. Так, былай қарағанда енді кәдімгі угрожающий көрініп тұр енді. Так, мыналардың үстіне бұйырса төрелдер қойып шығу керек енді барлығына. Нақты айтпақшы деген төрелдер андай не шығар, қайсысы кәм бір айтып мамалатып жатқан база жоқ жасап жатыр, не де болса енді мельница қоятын зат істейік жеке. Мельница қоятын зат істейік. Опана, проблема. Мен андай треугольниктің біреуін қойып қойыппын ғой жеке, біреуіне сыймайды ғой мынау деген. Енді кішкене үлкейту керек қазір. Не деген тупость дейсің ғой да. Так, енді треугольниктерді қазір үлкейтіп шығайық, мынаны сындырып тастайықшы. Басқасына кәдімгі новыйдан саламын кәдімгі барлығын. Так, бірінші мельница қойылатын шығар деген ойдамын енді. Жететін шығар енді. Давай. 2-3 треугольник салдым ғой мен. 3 треугольникке оп, міне жетіп тұр. Найс. Енді осыдан кәм сықитып қойып қоямыз қазір. Менің ойымша екеуі сыя ма екен, а? Көрейікші, екеуі сыйып кетер. Давай біреуін былай шетіне қояйық, енді екіншісін көрейікші. Менің ойымша екіншісі сыйып кететін сияқты, но бірақ сомнительно. Сыймайтын сияқты ғой. Иә, сыймайды екен. Жақсы. Осылай тұра берсін онда. Все, идеально. Барлық мельницаны салдық. Енді мына жаққа треугольниктер салып тастаймыз, бітеп тастаймыз треугольникпен. Полностью барлығын. Мельницаның тұратын заттардың барлығын салдым, вообщем айтқанда. Так. Менің ойымша идеально. Тема. Найсынан сындырып тастайық. Так, мына жақта 2 треугольник қалды. 2 треугольник саламыз. Енді барлығына мельница салып шығамыз енді. Так, мельницалар енді мына жақта 4-теу болады ғой. Общий 5-теу болады. 5 мельница тұр. Ну, идеально. 5 мельницамен неше энергия болады бізде деген төрелдерге. Просто миллион энергия болады ғой. Так, осының барлығына қойып шығайық енді. Так, нормально. Так, осыны қойып шығамыз енді.
И сомен бізде деген 5 мельница болады да. Арқайын ғой мельницаларды қолмен создавательство ала қоясың ғой барлығын. Кәм шынмен де раста да сондай болғанда өші күшті болатын еді да. Бірақ енді уже қызығы кетіп қалады уже растың. Ничего нормально. Так идеально просто кәм. Ё-моё, 7 этаждық айтпақшы. Мельницаның мынаны несі бар ғой кәм. Просто 7 этаждық әрқайсысы 7 фундаменттен ойлап барыңдар. 7 этаж мельница просто не әңгілі кәм. Ту алыстан қарасаң көрінетіндей қылып қойдым ғой. Үстіне шығып алып адамдарды атып ол этаж бар ғой. Все, мельницаның барлығы істелінді. Енді бізге деген алдыңғы уақыттарды енді полный түрел қойып шығу керек. Енді түрелді іздеу керек. И потом содан кейін мынандай нелер бар ғой бізде деген осындай зат создавай система деп біліп отырмын. Терезеге қоятын отстрелочнигі көбін создавай сөйтіп алайық. Бір 60-70 жететін шығар деген ойдамын енді. Даже 80 шығарып алайық давайте. Осының барлығында енді полностью бізге защита болады бір жағынан. И бізге ешкім бүйтіп лестница мініп кете алмайды. Осының барлығында қойып шығамыз енді қазір полностью. Найс. Так, турелдің уақыты келді. Қайда турел? Да, турелді қаяқтан табамыз енді. Мынақта деген слишком зат көп. О, вот, тұр ғой. Да, турелдің бір 10-ын создавать етейік. 20-ын, так, мынау бір-бірден сактілемейді екен ғой. Жақсы. Мыналардың барын лақтырамыз мусорларды. Так, все. Барлығын лақтырдық, босаттық. Енді барлық жерге қазір енді турел қойып шығу керек енді. Мына жақта айтпақшы бір санаулы турел шығар, бір 30-40 қойылатын шығар. Так, все. Бір-екі последний турел қалды. Енді осы екі турелді қойып саймыз. Так, идеально. Тағы да создавать етейік. Так, все. Қойылды деп по-моему. А, мына жақта айтпақшы, ё-моё, жаңа айтқанымдай, 30 турелден артық қойылмайды екен ғой. Мұны 30 түрелдің өзі мынандай болып қойылатын болса просто арақашықтарын кішкене ашық қою керек еді. Мен арақашықтарын кішкене жауып қойдым. Ондай қатты алыс емес қылып қойдым. Нормально болады. Самый главный защита беріп тұрса болды емес па да. Так енді полностью түрел қойдық. Енді бізге енді үйдің сыртына стенка қою керек. Стенкке көшейік. Так енді заборды қалай қоятынын білмей тұрмын. Так заборды енді осы центрден алатын шығармын. Центрге сөйтіп тұрамыз. Аяғымызды тіке қоямыз да тіп-тіке жүгіреміз да. И бір осындай бір араға шықтық сақтайық бір кәм үлкендей болып ашып қою керек қой маған дұрыс па. Опа міне осыдан бастаймыз да енді кәм полный территорияны жауып тастаймыз полностью. Мен негізі екі слой қылып стенка істейін ба дедім бірақ оған енді көп уақыт кетіп қалады да просто. Бір слойдың өзі жетеді. Если мен серьезно кәм серверде өзім ойнап отыратын болсам конечно же үш слой қояр едім бар ғой стенкінен үш слой. Үш слой болатын болса ешкім кіре алмайды да шыға алмайды да вообщем шыға алады ғой енді кіре алмайды вообщем айтқанда. Но бірақ енді стенкінің барлығын тезірек қойып тастайық. Так все стенкілердің барлығы қойылды. Но енді криво қойылды енді кішкене қисық мисық қалды. Жерде жүрген кезде дұрыс сондай көрінбейді вообщем. Но бірақ андай территория вообщем сақтадық қой вообщем айтқанда нормально көп территория бар. Осылардың ішіне қазір бұйырса печкілер толтырамыз. Печка анау мынау заттардың барлығын қоятын боламыз. Енді былай қарасаңдар енді үй деген вообще іші деген енді до конца істелінген жоқ. Үйдің әлі іші бар. Бұйырса ішін жасайтын боламыз. Оны ішін жасау үшін бізге деген ішіне тағы да буфермен көтеру керек болады. Бірінші буфер жағын бірінші слойды андай кішкентай стенкімен қоямыз. Дәл осындай стенкімен айналдырып шығу керек болады қазір. И потом содан кейін соны көтереміз полностью. И содан кейін лутовойымыз уже ар жақта көрініп тұратындай болады қазір. Мен сендерге барлығын көрсетемін қазір. Дәл осылай істеп шығайық. Так все үстін түстеп болдық. Енді осылай кәм барлығын жауып шығамыз. Барлығын жауып шығамыз. Оны деген жауып атқанда нешін жауып атыр деп ойлайсыңыздар. Потому что астына бұйырса андай заттар қоямыз. Кәдімгі ящиктер қоятын боламыз. Ол ящиктердің асты кәм полностью сразу ящиктен жаралмайтын болады да. Ящик жару үшін бізге МВК құру несі сындыру керек болады. Міне дәл осылай асты деген анда тесік болып тұрады. Полностью енді буферлермен дәл үстіне қарата полностью көтеріп шығамыз енді не де болса. Мына жақтарда тезірек өткізіп тастайтын шығармын. Жеге айтпақшы мен өзім лестницамды көрсетіп жіберейін. Міне дәл осылай болады. Дәл осылай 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 үстіне қарата шығатын боламыз. Осындай жаймен слойлармен көтере береміз. Ең үстіне қарата жаймен барлығын көтеріп шығу керек. Андай зат болып тұру керек қой. Қалай айтсам болады. Равновесие ұстау керек. Равновесие. И үсті бірінші лестницаларымызды салып аламыз. И потом содан кейін барып қапталдағы буферлерді көтеретін боламын ғой.
Мне есть равновесие, стомай қалатын да кездер болады. Каз барлығын көтертсек, не де олса сендерге айтыр лестницаң көрсеттім ғой. Дәл осылай болатын. Катаға да көрсем. Так, мне дәл осылай последний этажа жақындап беядырық. Мне так, осылайынан қоямыз, конечно. И потом жаңандай треугольник қойып шығу керек болады. Так, треугольник пен үйсі жалғастырамыз. Жақсы треугольникті бар ғой да, мына жақтан қоймай, мен екінші ар жағына секіріп қояйыншы. Сол кезде нормально ұстайтын болады. Не, вот, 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 қараңдар. Осының барлығын енді үстінің барлығын полностью жауып тастаймыз. Что бізге мешать етпейтіндей, қазір барлығын көтереміз ғой енді үстінен ар жақтан. Анау көріп тұрғандарыңыздар міне астында төмпеш тұрған сол біздің лестницамыз. Типа лестница да, фундаменттермен лестница алып алдым ғой. Мынаның барлығын жауып тастайық. И сендерге қазір лестница қалай жасайтынын көрсетем. Так, мынаның астын жауып тастайық, а то равновесие ұстай алмай тұр. Оо, ананың астын кәдімгідей қорқынышты екен, неде болса бар ғой. Так, мынаның үстін үйсіп тесік қалдырып қоямыз дәл осылай. И мына треугольниктермен полностью мынаны жерлер жауып шығу керек болады бізге. Так, айналдырып жауып тастайық. Мына равновесие болмай жатқан соң сынып жатыр, айналып келіп бар ғой. Ничего, ничего, ничего. Қалай да істейміз ғой бәрін. Так, оп, оп, мына жағын жалғайық. И мынау, и мынау, все болды. Міне мына тесік деген біздің үйіміздің ішінен шығатын жерлер. Мына жақтарға есік салатын заттар қоямыз. Мына жақтарға стенкілер тұратын болады, полностью жауып тұратын болады да, а то қазір ана жерден шығып кеткен кезде бізді өлтіріп тастамас үшін. Так, вот осылай есіктер қою керек и витриналар қою керек. Полностью витриналар қою керек. Ана үйіміздің ішінен шыққан кезде, ана тесіктен шыққан кезде алдымызда әйтеуір күтіп тұрмас үшін осындай кәдімгі көріп тұратындай қылып витрина и есіктерін МВК есіктерден қоямыз ғой полностью. Енді үстерінің барлығын жауып шығу керек енді полностью. Мәссаған мына жақта деген стейбл жасамай тұр. Қазір неше бірден қыламыз, үстін жау керек қалайда. Так, үстін істедік, лестницамызды қойдық. Енді последний, самый последний ішкі буферлер, ішкі кішкентай буферлер. Осылардың барлығын істейміз да, и потом содан кейін үстіне көтеріп тастаймыз. Сонымен бізде деген үй готов десек болады жеге. Кәдімгі бірталай уақыт өтті, бірталай уақыт істедік бұны. Мына жақта енді салынбай қалатын өздерінің осындай нелері болады. Нормально, осының барлығын салып тастау керек. И потом содан кейін сундук, ана үйдің ішін лутовойын барлық заттарды істейміз содан кейін. Последний этаж. Последний этаж істеп тастау керек. Так, по-моему, болған сияқты ғой, біткен сияқты ғой мына жақта. Последний слой ғой полностью. Міне астының барлығын көрсетіп шықтым сендерге. Үсті витрина, отстрел, турель. Кәм просто барлығын қойдым ғой, гигантский үй. Кәм имана натуре кланның үйі емес, мынау деген кәм гигантский кланның үйі сияқты ғой мына жақта деген. Кәм миллион адам тұратын сияқты. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ба анау кәм 8 слой ма сонда. Е-мое, мен де құрастырыппын ғой кәдімгідей. База жоқ. Кәм окно барлық заттар бар. Енді лутовойымыздың ішіне кіріп алайық. Так, енді лутовой тапты шеш енді да. Так, басынан бастап қарайық шешіп. Так, осы центрде ғой біздің лутовой жақ. Так, үйсіп кірмесек. Жақсы, ноклипті алып тастайық та, өзіміздің лестницамызбен керек, сендерге көрсетіп кетейін как раз. Не осылай, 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 осылай түсеміз, не осылай көтерілеміз. Көтерілген кезде, уже үстіне түскен кезде, уже мына жақта адамдардың бәрін көріп тұрамыз ғой, если біздің неге кіретін болса. Так, осы жаққа двойной есік салып қояйықшы. И потом, давайте, мына жаққа да двойной есік салып тастайын. Ой, е-мое, лага жетіп жатыр. Так, мына жаққа да двойной есік салатын шығармын. Иә, мынаның артын стенкімен қаптап тастайын. Все, идеально. Бізде деген двойной просто ана есік жауып тастап мына жаққа кіре алмайтындай болады да сонда. Найс. Мына жақтарға енді заттар қойылды ғой да, есіктерін қоятын заттар. Все болды, мына жаққа да есік қоямыз. Так, найс. Все идеально, барлығы жасап тұр. Өзіміз кіріп шыға алады екенбіз. Так, енді МВК есікті миллион скрафтеп тастау керек бізге. Так, все, мына жаққа да қоямыз, ана жаққа да қоямыз. Бәрі барлығын ашып кету керек. Найс, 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 найс. О, сообщение келіп отыр. Так, так, мына қайда қойып тастаймыз полностью. Все болды, лутовымыздың барлығы істелінді. Мынаның енді мына жақты сіңкісін жауып тастау керек қазір. Так, все, барлық тесікті барлығын жаптық. Міне астында осы жерде біздің қазір сундуктар тұратын болады. Дәл осы жерлерге полностью кәм лутовойымыздағы кәм керек затымыздың барлығын, сундуктардың барлығын тартамыз осы жерге. Қазір менде деген өзімнің скинімен ящигім бар еді кәм үлкен ящик қайақта. Вот, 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 осының барлығын істейміз. Найс, так осыдан крафт етеміз. Так, қарап жүрейік, қазір екеуі скрафтиді да, тағы да скрафтиді керек, бізге көбі керек, миллионы керек даже. И барлығын бір-бірден қойып шығу керек енді. Өзімізге мешать етпейтіндей қылып, бір жағынан и арқайын лутать ететіндей қылып та, өйстіп ящиктердің барлығын қойып шығамыз.
Меніңше идеальный лутовой болған сияқты да, жеге комментарияға жазып кетіңізші. Кәм просто ешкім таба алмайтын лутовой бір жағынан и рейд ету де қиын да. Но бірақ енді үйді салу енді кішкене қиындау болып шықты, но нормально, нормально стоящий ғой, зато бір вайп тұратын үй ғой, бір ай тұратын үй шығар, но деген даже бір ай, бір айда бір вайпта. Все, идеально. Барлығын қойдық. Ешіктердің барлығын қойып шықты, енді лутовойымызға кіреміз. Лутовойдың ішіндегі мына есікті МВК-ға ауыстырамыз, конечно. Без МВК болмайды, просто есік болмайды. Так енді шкафымызды тұра тұрсын осы жерде. Енді қапталдарына печка, верстак барлығын қойып шайық. Так, әдемілікке сералар балқытық бойыншы мен. Просто әдемілікке балқып тұра берсін. Өзімнің скину бар печкім ғой. Нейс болып тұр ғой, әдемі болып тұр ғой. Дәл осылай болады міне, үстеріне андай заттар төсек қойдым. Анау шкафтардың орнына тұрады, мына жақта үшінші верстак кроватьымыз. Просто кәм уютный кішкентай лутовой. Е мына жақтарда ящиктер болады енді полностью. Үстіне шығып кететін өзіміздің лестницамыз. Тағы да бір көрсетіп шығайын. Мына жақта міне есіктер бар осындай. Міне есік тұрады ғой лутовой деген. Кішкентай и уютный. Меніңше идеальный болды. Так, енді үйдің сыртымен айналсамыз. Мынандай тікенектер қойып тастау керек. Если менің затыма секретім болса, осы стенкімнен секретім болса, осы тікенекке сразу қадалып қалатындай қылу керек қой, үшін түсінгір ма? Үйдің сыртына, үйдің ішіне енді печкілер толтырамыз осыдан кейін қазір. Но негізінде енді мынандай қылып шұбыртып печкілер қойып керек емес. Бір жетеді ғой, бір оны жетеді ғой, мынандай жерге. Мен просто тек печка көп болған соң еще әдемілікке тек толтырып қойып жатырмын, тек көзіме көрінген жерге қойып жатырмын. Но бірақ мынандай қылып қоймаңдар, а то деген печкілеріңдегі қоятын заттарың таусылып қалатын сияқты ғой, мынандай қоятын болсаңыздар. Но печка кәм просто гигант. Кәм натуре миллион печке қойып тастадым мына жерге. Но менің ойымша енді полный үй деген бітті деген ойдамын. Енді өздерің көріп тұрғандарыңыздай кәм әдемі салып тастадық полностью. Печка де бар, кәм гигантский клановый дом үй десем де болады. И анандай заттар қойып қойдым үстіне, вышкілер қойып қойдым, андай вышканың үстіне мініп қарайтындай. Но просто идеально шыққан сияқты ғой, енді өздерің комментарияға жазып лайкпен қолдап кәдімгі сықитып кетесіңдер ғой енді өздерің. Все, видеомыздың соңына келдік ау деймін, по-моему, сендерге от души рахмет, до конца қарағандарың үшін. Бұйырса енді осындай видео тағы да күтетін болсаңыздар, конечно, комментарияға жазып кет. Так, просто идеальный дом болды ма, өзіме ұнады енді. Мынандай қылып үй салу енді кішкене оңай зат емес, бірақ осының мини түрін бұйырса модовый серверде жасайтын боламын.